Ассалаумағалейкум армысыздар. Әлеуметтік желідегі апталық ақпаратты ұсынайық деп эфирге шықтық. Тізгінші Дархан Рахымжан. Ақтөбе лайв байланыста біз бастаймыз. Әуежайда қазақ тіліне байланысты дау туды. Огус Туган есімді түрік жігіті стюардесса ханыммен қазақ тілінде қызмет көрсетуді талап етіп дауласқан видеосы Фейсбукте қызу талқыға түсті. Бейнежазбада бортсерік түрік жігітке хабарлама қағазын ұсынып, бұл хат сіздің ұшақ ішіндегі ережені бұзғаныңыз үшін ескерту. Камераны өшіріңіз, хатпен танысыңыз, біз полиция шақырамыз дейді. Ал видеоны түсіріп тұрған Огус Туған болса, мен Қазақстанда қазақша қызмет алғым келеді. Видеоға түсіруге құқым бар. Мен журналистпін. Ертең теледидарға шығасыңдар деп өз уәжін айтуда. Аталған видео әлеуметтік желіде үлкен резонанс тудырып, елшұрт Эйр Астана мекемесінің қазақша білмейтін қызметкерін жазалау керек, ал қазақ тілінде қызмет көрсетуді талап еткен үшін полиция қамауға алған түрік өкілін босатуды сұрап, қол жинауда. Аталмыш видеоны көріп алайық. Менің бұндай құқым бар. Менің бұны тарту құқым бар. Мен журналистпін. Мен журналистпін. Предупреждение о том, что вы нарушаете правила. Қазақ Берите, пожалуйста. Ты алмайсың? Я вам оставляю. Телефон ты алмайсың? Ознакомьтесь с письмом предупреждения, мы вызываем полицию. Мен Қазақстанда қазақша қызмет алғым келеді. Ертең шығасыңдар телевизорға. Бортсеріктен қазақ тілінде сөйлеуін талап етемін деп жазаға тартылған түрік азаматының өкпесі қара қазандай. Енді ол орыс тілінде қызмет көрсеткен стюардесса қазақ халқынан кешірім сұрасын деп бекітіп отыр екен. Сонымен қатар өз сөзінде Доган Мырза мемлекеттік тілде қызмет көрсетуді талап еткен үшін айыппұл салу дегеніңіз масқара дейді. Егер бұл ұлттық әуе компания болса, дұрыс па? Бұл кісілердің басындағы Қазақстан азаматы орыс па, қазақ па? Маған бәрі. Бұл Қазақстанның мемлекеттік тілін қорлағаны үшін ең бастысы осы орыс қызды жауапқа тартып, өздерінің фирманың ішінде жауапқа тартып, шара қолдану керек. Содан сол орыс қыз келіп, менен емес, қазақ халқынан, қазақ тілінен, біз ата бабалардың бізге мұра болып қалған қазақ тіліне кешірім сұрау керек. Дұрыс. Мен соны талап етіп отырмын. Маған басқа ештеңе керек жоқ. Бұл жеке Огус Туғанның проблемасы емес. Иә. Бұл қазақ тілінің проблемасы. Құдайға шүкір, біз шовинист емеспіз. Иә. Біз барлық ұлттарды құрметтейміз. Дұрыс. Бірақ біздің қазақ елінде қазақ тілін құрметтеуді сұрауға біздің хақымыз бар. Иә. Әлеуметтік желіде үлкен дау тудырған ұшақ бортындағы бейнеролик осылайша әп сәтте таралып, көпшіліктің қызу талқысына түсті. Белгілі блогерлер, журналистер, қоғам белсенділері де бей жай қалмай өз пікірлерін білдірді. 40 кісі бір жақ, 40 кісі бір жақ дегенде ел жұрт азаматтың құқын қорғап, Эйр Астананы кінәліп жатса, белгілі блогер Өркен Кенжебек жолаушының әрекетін арзан пиарға бағалапты. 10 000 метр биіктікте бір тілдің жыртысын жыртқан болу тым арзан ойын. Маған мұндай арзан түрік ұнамайды. Тіпті ырық-ырық етіп күлкім келеді депті Өркен Кенжебек мырза өз парақшасында. Ал журналист Арман Сқабулы болса, кешетінде отырып, шақта түсірілген бейне жазбаны және сұхбатты көрдім. Оғыз Дұғандықы дұрыс, бұл жерде әуе компания қызметкерлерінің тілді менсінбей тұрғандығы, қазақ тілінде сөйле дегеніне мұрнын шүйіре қарап тұрғаны анық көрініп тұр дейді. Ал Петропавл қалалық мәслихаты депутаты желіде сынға қалды. Даудың басы былай басталады. Әкімдіктің баспасөз қызметі таратқан ақпараттың тың игерушілерге арналған ескерткіштің уақытша орнынан алынатындығы ескертілген. Тимур Абдыраш есімді желі қолданушысы бұл ескерткіштердің ешқашанда тарихи ескерткіштер тізімінде жоқ екенін алға тартып, одан трагедия жасамаған жөн екенін жеткізген. Ал бұл сөзге мәслихат депутаты Павел Афанасов келіспей пікір қалдырғандарды мәңгүрт деп атайды. Артынша Тимур Әбдіраш бұл пікірді өз парақшасына орналастырып, көпшіліктің назарына ұсынды. Жалпақ жұрт мәслихат депутатының аузынан шыққан мәңгүрт сөзін ұлтараздық, алауыздық тудырды деп бағалап отыр. Пікір қалдырғандарды мәңгүрт деп атаған Павел Афанасов мырза әкімдіктің сайтында Петропавл қалалық мәслихатының депутаты қатарында тұр.
Ал қазақстандық ережесі жекпе-жек өкілі Қуат Хамитов қазақ футболы жайлы өз ойын айтып, аяқдопшыларымызды сынғалды. Спортшы пікірі Астана мен Селтиктің кездесуінен кейін өз Инстаграм желісінде жарияланды. Ұзынұрғасы Қуат Мырза былай дейді. Қазақстанда футболға тыйым салу керектігін әрдайым айтып келемін. Бұған кетіп жатқан қаражат көлі көсір. Спортшы тоқ болса, өмірі жайлы болса, одан нәтиже шықпайды. Чемпион болу үшін кедей сияқты өмір сүріп, жетістікке жету үшін ерік жігерің көп болуы тиіс. Сол кезде ғана нәтиже шығады. Шешім жасаңыздар деп жазады Инста парақшасында спортшы. Айта кетейік, Чемпиондар Лигасының плей-офф кезеңіндегі алғашқы кездесуде Астана футбол клубы Шотландияның Селтик командасынан ойсырай ұтылған еді. Ал құрылысшылар күніне құттықтай келген эстрада әншілері Төреғали Төреәлі мен Ерке Есмаханға ықыласын білдірген халық ұлттық ұланның шекарасынан өтіп сахнаға мініп кетті. Бұл видеоны Ерке Есмаханның өзі парақшасына жүктепті. Халық сахнаға шығып кетті. Бұл ешқандай жабайылық емес, бұл сүйіспеншілік дейді әнші. Әзірге осы, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.